Қазақстан мен Өзбекстан өнеркәсіп саласында бірлескен 71 жобаны қолға алды. Соның 20-ға жуығы толыққанды іске қосылды. Енді тараптар Орталық Азия шекаралық кооперация орталығын құруға күш салып жатыр. Бұл ауқымды құрылысқа Түркістан облысында тиісті жер телімі бөлінді. Оңтүстік өңір мен өзбекстандық бизнес арасында қазір қандай байланыс бар? Гүлістанда болып, қазақ, өзбек және тәжік экономикалық форумына қатысып айтқан тілшіміз Рауан Мыңбаевтан білейік. Тері өңдеп аяқ киім тігетін, керамикалық бұйым жасап, өнімін тұтас Орталық Азияға экспорттайтын бұл кәсіпорын 2009 жылы құрылды. Өндіріске қытайлық инвестиция жұмсалып, 30 жыл мерзімге келісім шарт жасалып, ел өңірлерінен жиналған тері өңделіп жатыр. Былғарыдан тігілген аяқ киім әзірге тек ішкі нарықты қамтиды. Зауытта 2000-нан астам адам жұмыс істесе, соның 70% жергілікті тұрғыны. Жалпы Сырдария облысының бір ғана ауданында шығыстағы көршімізбен 10-ға тарта жоба қолға алынған. Сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін осы жердеміз. 1,5 сағат түскі үзіліс бар. Күніне жаз және қыс мезгіліне арналған 1600-ге жуық аяқ киім тігіледі. Зауыт 12 жылдан бері өнім шығарады. Дария бойында орналасқан облысты қазақ ауылдарына баратын достық арнасы көктей өтеді. Өңір қытайлық тәжірибе негізінде жұмыссыздықты жоюға ден қойған. Кәсіпорында орташа айлық 70-80 мың теңге, яғни жұмыс күші арзан. Шетелдік инвесторды қызықтырған негізгі ерекшелік осы дейді мамандары. Ал Қазақстанның Түркістан өңірі Өзбекстанмен жылына 450 миллион долларға сауда-саттық жасап отыр. Тауар айналымының басым бөлігі ірі қара еті мен ұнға тиесілі. Керісінше өзбек бизнесі бізге бау-бақша өнімдерімен қоса тоқыма бұйымдарын жөнелтеді. Шекаралас жатқан облыстардың көрсеткішті арттыруға әлеуеті мол. Алайда Гүлістанда өткен іскерлік басқосу мақтаны терең өңдеу ісінде өзбекстандық тараптың тәжірибелі екенін көрсетті. Айта кетейік, көршіміз бұл шаруаны бірден ширата қоймады. Шетелдік технология мен инвестордың көп көмегі тиді. Өздеріңізге мәлім, мақта жаңағы тек Түркістан облысында өседі. Сол үшін біз мынау енді мақтаны өңдеу, одан кейін жеңіл өнеркәсібін дамыту осы өзбек ағайындарымызбен бірге осы Мақтаарал ауданы мен жетісай өңірлерінде дамытуға ниеттіміз. Сонымен қатар мынау енді жеңіл өнеркәсіп бойынша бізде жақында Сайрам ауданында тігін жаңағы фабрикасы ашылған болатын. Сол бойынша да қазір сүйемелдеу жұмыстар жүргізілуде. Қазақстан мен Өзбекстан осы күні өнеркәсіптік кооперация саласында 71 жобаны қолға алды. Шекарада Орталық Азия өнеркәсіптік кооперация орталығын құру жөніндегі жоспарда бар. Бұл жерде екі ел кәсіпкерлері еркін сауда жасауға мүмкіндік алады. Бірлесіп бизнес бастаймын деушілерге жеңілдік жасалады. Запланировали каждый год один раз провести. Осындай экономикалық форумды дәстүрге айналдыратын болдық. Жылына бір мәрте екі ел кәсіпкерлерінің басын қосамыз. Қазір бизнеске кедергілер аз. Өзбекстанда қазақстандық капитал құйған кәсіпорындар көбейді. Керісінше, Қазақстанда өндіріс бастап жатқан біздің ел кәсіпкерлері де жетерлік. Бүгін солардың бірқатары ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Форумда өзбекстандық тері өңдеу зауыты Қазақстаннан шикізат алуға ниетті екенін жеткізді. Бізге де тиімдісі сол, себебі Қазақстанда тері өңдейтін кәсіпорын аз. Жалпы бұл қазақ пен өзбектің іскерлік алаңда бірінші және соңғы рет бас қосуы емес. Гүлістандағы жиыннан кейін қос тарап қазан айында Самарқандта өтетін өңіраралық ынтымақтастық форумында қайта кездесетін болып келісті. 5-ші мәрте ұйымдастырылатын шараға барлық аймақтан делегация жиналмақ. Мақсат екі елдің экспорттық және импорттық әлеуетін арттырып, жұмыс орындарын көбейтетін жаңа өндірістер ашу. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Өзбекстаннан.